Шырын жасаймыз. Ол үшін алдымен үкіштен өткізілген сәбізді блендерден өткіземіз. Және сонымен қатар таза су қосамыз. Және лимон. Дәмін келтіру үшін бал қосамыз.